Сәлеметсіздер ме 4-ші сынып білім алушылары. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көп тамбалы сандарды жазбаша қосу және азайту. Сабақтың негізделген оқу мақсаты көп тамбалы сандарды жазбаша қосу және азайту алгоритмдерін қолдану. Ал балалар, экранға назар аударайықшы. Мұқият болыңыздар. Үш тамбалы сандарды жазбаша қосу мен азайту алгоритмін есімізге түсірейік. Көп тамбалы сандар мен амалдарды қалай орындауға болады. Көп тамбалы сандарды қосу кезінде бірліктерді бірліктердің, ондықтарды ондықтардың, жүздіктерді жүздіктердің, мыңдықтарды мыңдықтардың астына жазамыз. Бірліктерді бірліктерге, ондықтарды ондықтарға, жүздіктерді жүздіктерге, мыңдықтарды мыңдықтарға қосамыз және азайтамыз. Ал балалар, енді балалар экранға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Өрнектерді баған түрінде жаз және есепте. Бұл тапсырманы орындау барысында көп тамбалы сандарды баған түрінде қосуды және азайтуды үйренесіздер. Сандармен арифметикалық амалдарды орындайсыздар. Балалар, тапсырма орындайық, жазамыз ал балалар. Балалар, тапсырма орындалды ма? Қане жауабын бірге тексерейік. Экранға назар аударыңыздар. Тамаша, сіздердің жауаптарыңыз менің жауабыммен сәйкес келді деп ойлаймын. Ал балалар, екінші тапсырмаға назар аударайық. Жазбаша орында қалай есептеу қажеттігін түсіндір. Бұл тапсырманы орындау барысында көп тамбалы сандарды жазбаша орындайсыздар және сандарды қалай есептеу қажеттігін түсіндіресіздер. Ал балалар, тапсырманы орындайық. Балалар, тапсырма орындалды ма? Қане жауабын бірге тексерейік. Экранға назар аударыңыздар. 4158, 4847, 55850, 593296, 122519, 456256. Жарайсыңдар балалар, өте тамаша. Ал балалар, экранға назар аударайық. Келесі үшінші тапсырма. Есепті шығар. Мен Алматыда тұрамын. Біздің сынып Нұр-Сұлтан қаласына балалар фестиваліне баруды жоспарлап отыр. Біз онлайн билет сатып алуға шешім қабылдадық. Іздестіруіміздің нәтижесі қандай болғанына қара. Ең арзан билетті таңдауға көмектес. Ең жылдам жүретін пойыздың купесіне бір ересек адамға және бір балаға арналған билет бірге неше теңге тұрады. Ал балалар, экрандағы кестеге назар аударайық. Жолдағы барлық уақыт,
ересектердің билеті, балалардың билеті құны көрсетілген. Ал балалар, тапсырманы орындап жазайық. Жарайсыңдар балалар, тамаша. Ең арзан бір ересек адамға және бір балаға арналған билет бірге 10141 теңге. Ең жылдам жүретін пойыздың купесіне бір ересек адамға және бір балаға арналған билет бірге 18164 теңге тұрады екен. Жарайсыңдар балалар, өте тамаша. Енді балалар, сабағымызды жинақтау мақсатында мәтінді оқы. Төртінші тапсырма. Қазақстанның астанасы Нұрсұлтан қаласынан басқа қалаларға дейінгі автокөлік жолының арақашықтығы, Ақтөбе қаласы 1500 километр, Павлодар қаласы 440 километр, Тараз қаласы 1700 километр, Түркістан қаласынан 1300 километр, Ақтау қаласынан 2700 километр, Атырау қаласынан 2100 километр, Көкшетау қаласынан 310 километр, Өскемен қаласынан 990 километр, Орал қаласынан 2000 километр, Петропавл қаласынан 610 километр, Қостанай қаласынан 700 километр. Ал балалар, мәтіндегі сандарды өсу ретімен жазамыз. Ал балалар, тапсырманы жазайық. Ал балалар, тапсырманы экранға назар аударып, тексеріп шығайық. 310, 440, 610, 700, 990, 1300, 1500, 1700, 2100, 2700. Жарайсыңдар балалар. Өте тамаша. Бұл тапсырманы орындау барысында мәтіндегі сандарды оқиымыз, өсу ретімен жазамыз. Қалалардың ара қашықтығын ажыратамыз. Бүгінгі жарайсыңдар балалар, бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Үй тапсырмасы 32-ші беттегі 10-ші тапсырманы орындаймыз. Олай болса, сабағымыз аяқталды.